Сәлем достар, біздің каналымызға тіркеліп лайк басып кетіңдер. Сендер неге ақшасын ертерек төлемейсіңдер? Төлемегендеріңге 2 ай болды. Сондықтан сендер басқа жаққа тұрыңдар. Оның орнына міне мына кісілер тұрады. Неге? Кішкене тағы күте тұрыңызшы, пожалуйста. Біз осы жақын арада төлейміз. Жоқ, тезірек жиналыңыздар. Өтініш, кішкене күте тұрыңыздаршы. Өтініш, жоқ, оның орнына біз тұрамыз. Сендер басқа жаққа тұрыңдар. Мына ақша болсын, ала тұрыңызшы. Жоқ, бұл ақша жетпейді. 5000 ақ теңге ғой. Бұл ақша квартираның жанында дым болмай қалды. Сондықтан жиналыңдар. Жиналып барыңдар. Жарайды. Бұның орнына міне мына кісілер тұрады. Кіріңіздер. Мына сіздің үйлеріңіз. Жарайды, рахмет. Вау, мен мұнда отырамын. Мен ұйықтап алайын, әпкем. Тұрыңдар, балақайлар, барыңдар өз үйлеріңге. Әкел ақшаны мен ұстайын, жарайды. Жүр, кеттік. Ой, міне осы жерге түнеуімізге тура келеді. Міне осы жерге түнейік. Әпке, өзімізге жұмыс табайық та. Иә, дұрыс айтасыңдар, өзімізге жұмыс табуымыз керек. Мен заттарды орналастырып шыға берейін, жарайды. Мен орналастырып шығайын заттарды. Мына шетте біреуіміз ұйықтаймыз. Вау, мынау өте әдемі екен. Ура, мен жұмыс таптым. Құттықтаймын. Рахмет. Бірақ біздің үйімізді алып алғандар үй өте өкінішті. Онда бәрібір ең бастысы жұмыс таптық қой, иә. Әпке, енді біз қандай ақшаға нан аламыз? Білмеймін інім. Әпке, мен мұнда отырамын. Жарайды, отыра ғой. Мен не істесем болады? Онда мен қазір ана кісілерге барайын. Ал мен қандай жұмыс тапсам болады? Мен кеттім. Өзіме жұмыс істеп келемін. Жарайды онда. Мен мынаған отырайын. Мына жақтың несі қайда екен? Сәлеметсіз бе? Осы жақта жақын жерде жұмыс бар ма екен, мен іздеп жүр едім. Осы жақта жақын жерде бір кісі жұмыс істеп жүрген. Содан сұрап көр. Аха, жарайды. Мына арбаны сізге қайта берейін, сіз бізге қалған ақшамызды беріңіз. Жарайды. Қазір көрейін, мына ақша арба қанша болатынын. Бір жоқ, өкінішке орай мен айырбастай алмаймын. Бұл ақша өзіме керек. Жарайды, онда сау болыңыз. Сау бол. Сәлеметсіз бе? Осы жердің бастығы кім болады? Жүріңіз, сізге көрсетейін. Міне осы кісі болады. Сәлеметсіз бе? Сізге қызметші келіп тұр. Жарайды. Сәлеметсіз бе? Мен осы жерде жұмыс іздеп жүремін. Сізде осы жерде жұмыс бар ма екен? Иә, бізге күзетші керек. 1000 теңгеден береміз. Жарайды, мен онда осы жұмысқа кіремін. Ертеңнен бастасам бола ма? Иә, болады. Сау болыңыз. Сау бол. Құттықтаймын сені, рахмет, сау бол. Сәлем, мен жұмыс таптым өзіме. Қызметші боламын бір кафеде. Құттықтаймын, інім. Құттықтаймын. Ханшайым, ау, сен осы қандай жұмысқа кіріп едің? Мен біздің квартирамызды алған кісілердің үйін тазалауға кіргем. Оған қанша төлейді екен? Күніне 2000 төлейді. Онда сенікі де жақсы екен ғой. Айтпақшы, азық-түлік жоқ екен ғой. Оны алатынбыз, ақшамыз жоқ қой, бірақ. Енді неге аламыз? Білмеймін. Маған біреу звондап жатыр қазір. Алло? Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Бүгін ба, ертең ба, ол жұмысқа келе бер. Жарайды, ертеңнен бастап келемін. Күніне 2000 ғой, иә? Иә, күніне 2000. Онда сау болыңыз. Сау бол. Шынымен де күніне 2000 екен. Әпке, сіз енді біз қазір азық-түлікті қандай ақшамызға аламыз? Білмеймін, інім. Мен қазір жұмыстар қарастырып көрейін, аха. Көңіл күйлерің түспесін. Жарайды. Онда мен жұмыс істеп көремін өзіме, сендер осы жақта бола тұрыңдар. Жарайды онда. Мен онда кеттім. Міне 4 мыңдай. Міне біреуі. Міне мынау. Міне мына ақша сізге. 1000 теңге болады ғой? Иә, 1000 теңге болады. Онда сау бола ғой. Онда мен ақшамды алып барайын үйге. Сосын маған бір сок бере салыңызшы. Екеуін алайын мен онда. Тағы не алсам болады? Кішкене тағы продукт алайын. Онда сізге көмектескеніңізге рахмет. Оқасы жоқ, үйіңізге до конца көтеріп бере салайын. Онда рахмет, жарайды, жүріңіз. Міне, сау болыңыз. Сау болыңыз. Міне, мен ақша тауып алдым. Оларға кішкене продукт алдым. Әпке, мына сурет неге алмаймыз алып? Мына сурет неге алмаймыз алып көрейікші. Дұрыс айтасың, Арайлым. Ой, бұрынғы ежелгі адамдардың киімі емес па? Бұл қазір қаншама ақша тұрады. Вау, не деген әдемі. Енді біз осы арқылы ақша таба аламыз ғой. Вау, маған өте әдемі жарасады екен. Бұл дұрыс киім екен. Сонда теге бермейміз ба? Иә, дұрыс айтасың, інім. Осы ақшаны осыны беріп 5000 теңгемізді алмаймыз ба? Бұл қазір 5000 теңге тұрады емес па? Мен онда өткізіп келемін. Сәлеметсіз бе? Мен киім беруге келдім. Міне мынандай, осындай қазіргі трендтегі киімдер бар. Бағасы 5000 теңге. Жарайды, онда мен осыларды алайын. Тағы киімдер болса, маған да осындай қымбат киімдерді беріп тұршы. Мен саған осындай күніне 10000 теңгеден беремін. Жарайды, онда сау болыңыз. Сау бола ғой. Міне тағы бір 5000 теңге алдық. Бұны міне мынаның арасына қойып қояйық. Келіңдер, оны тамақтанып алайық. Дәмді екен. Рахмет, әпкем. Оқасы жоқ. Қалғандарды ертеңге қалдырып қой. Достар, видео ұнаса лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Екінші бөлім бұдан да қызық болады.